Кремль 1946 жылдың шілдесі. Хрустальдың сыңғыры. Кеңес элитасының күлкісі. Кенет бәрі тына қалады. Қарындас, бұлай қылмай-ақ қояйық, келісейік деп министрдің жұбайына еңкейе сөйлейді Берия. Кенет шапалақтың үні залдың ішінде оқ атылғандай жаңғырады. Кеңес одағының ең сұлу актрисасы өзіне өлім жазасын енді ғана қолымен жазып бергендей 300-ге жуық адам аң-таң күйде қалады. 14 күннен кейін ол адам із-түзсіз жоғалады. 2001 жылы ғана қолжетімді болған КГБ-ның құпиясыздандырылған архивтері сұмдық шындықты ашты. Кеңес одағының батыры, теңіз флоты министрі Петр Шершевтің жұбайын Рублевкадағы дачадан тікелей ұрлап әкеткен. Мемлекеттік қауіпсіздік министрі Абакумов өзі келіп, театрға шұғыл шақырту бар деп алдап алып кеткен. Евгения Горкуша 1,5 жасар қызын сүйіп, қара ЗИСке отырып кеткен күйі жоғалып кетті. 5 ай бойы оны Лубянканың жер астындағы абақтыларында тұтқында ұстап азаптаған. Ешқандай қамау ордері болмаған. Бұл Берияның көпшіліктің көзінше жасалған қорлық үшін жеке қатыгез кейледі. Құпия хаттамаларда азаптаулар мен зорлық белгілері жазылған. Соның салдарынан 31 жасар актриса кез келген айыптауға қол қоюға мәжбүр болған. Басты тыңдайтындарыңыз, ондаған жыл бойы құпия ұсталған шындық. Егер құжаттарға, ФСП материалдарына және академик Шершевтің күнделіктеріне сүйенсек, сіз бүгін поляк дваяндарының қызынан қалай кино жұлдыз туғанын, 41 жылдың қазан айында үлкен тас көпірдегі бір кездесу полярный қаһарман мен ең сұлу актрисаның тағдырын қалай өзгерткенін білесіз. Министрдің өз жұбайын іздеп, ол 1 жыл бойы барлық түрмені шарлап, кабинетінде өзін атып жіберуге шақ қалғанын да білесіз. Және ең бастысы, 48 жылдың 11 тамызында Умчактың ерекше режимдегі лагерінде не болғанын. 33 жасында өмір үзілген сол әйелдің неліктен жойылғанын түсінесіз. Ол мемлекеттің екінші тұлғасына шапалақ беруге батылы барған әйел еді. Бұл өлімнен де күштірек махаббаттың, террорға қарсы тұрудың және бір шапалақтың бүкіл әулетті қалай жойғанының тарихы. 1956 жылдың күзі. Мәскеу қараңғы кинозалда 12 жасар қыз алғаш рет экраннан өз анасын көреді. Экранда жарқын, жайнап күлген жас актриса ән салып жүр. Ал залда отырған қыз мұңын жасыра алмай жылайды. Бұл Марина Шершева, оның жүрегін жарып өткен жалғыз сөз «мама». Қасында Евгенияны үлкен киноға әкелген режиссер Исидор Анинский қария ауыр күрсінеді. Осылайша көп жыл өткен соң олардың кездесуі экран арқылы ғана жүзеге асқан еді. Экранда қозғалған жас әйел бейнесі, ал залда оның жетім қызы. Қалайша бұлай болды? Кеңес киносының жұлдызы, миллиондардың сүйіктісі, КСРО теңіз флоты министрінің жұбайы қалайша ізім-ғайым жоғалып кетті. 10 жыл бойы оның есімін атауға тыйым салынды. 10 жыл бойы оны жоқ деп есептеді. Евгения Горкуша ешқашан болмағандай. Петроград, 1915 жылдың наурызы. Васильев аралындағы перзентханада жаңа туған нәрестенің үні естіледі. Құттықтаймын, Елена Владимировна, сіз қыз таптыңыз дейді акушер. Толғақтан титықтаған, жүзінде аристократияның нышаны бар әйел әлсіз жымиып қояды. Оның жасы 43-те. Кеш келген сәби. Бәлкім, аналық бақытқа соңғы мүмкіндік. Елена Владимировна Авраамова кедей күйге түскен поляк дваяндарының әулетінен шыққан. Оның әкесі Станислав Яновский дәулетін 19 ғасырдың соңында жоғалтқанымен тектілікпен мінездің салтанаты бойында қалған. Ұмытпа, Леночка дейтін ол қызына, бәрін жоғалтуыңа болады, бірақ ар-ождан жоғалмау керек. Қаранан жесекте бойыңды тік ұста дейтін. Еленаның күйеуі Александр Евменович Горкуша оған мүлде қарама-қарсы жан еді. Украиналық шаруаның баласы, өз еңбегімен агроном атанған. Смер жерге жақын, ол жұбайына сирек кездесетін құсқа қарағандай қарайтын, әдемі, бірақ өмірдің ауырлығына бейім емес секілді. Қызымыздың атын қалай қоямыз? Деді Александр, кішкентай сәбиді қолына ұстап тұрып. Евгения, деді Елена нық үнмен, Евгений Онегиннің құрметіне. Өмірінде біздікінен гөрі көбірек поэзия болсын. Поэзия қайдан болсын, сыртта 2 жылдан бері дүниежүзілік соғыс көрілдеп жатқанда.
Ал 2 жылдан соң революция басталып, Горкушалар отбасы қызыл террордан қашып, Петроградтан үдере көшуге мәжбүр болды. Жинал, Лена, Киевке кетеміз деп бір күні Александр үйге баса көктеп кірген. Бұл 1921 жылдың қазаны еді. 6 жасар Жене аман қалған, жалғыз қуыршағымен ойнап отырған. Қалған ойыншықтардың бәрін баяғыда-ақ нанға айырбастаған. Ал заттар ше? Жиһаз. Деп абдырады Елена Владимировна, жиһаздың бәрі жайына қалсын. Кеше Гумилевті атып тастады. Дворян тегі енді қара таңба. Ең керегін ғана алып кетеміз. Тауар вагонында өздері секілді босқындарға лық толы қараңғы кеңістікте кішкентай Жене анасына тығыла түсті. Мама, біз үйге қайта ораламыз ба? Әрине, жаным, міндетті түрде ораламыз, деді Елена қызын басынан сипап. Ал өз ойында, сол кезге дейін біздің үй қалама, біздің Ресей қалама деп күдіктенді. Киев босқындарды күзгі лайсаңмен қарсы алды. Дәл осында Киев орыс драма театр жанындағы студияда 14 жасында Жене алғаш рет сахнаға шығатын болады. Албайыр педагог, бұрынғы императорлық театр актері анасына, Елена Владимировна, қызыңызда дарын бар деген. Бірақ ол кезде талант деген кейде қарғыс сияқты еді. Таланттылар шамадан тым жарқырап жанатта, тым жылдам өшеді. Қайдан білсін ол сөздерінің қаншалықты шындыққа айналарын? Театр сахнасынан кино жұлдызға. Тула жылу жоқ грим бөлмесінде жас актриса суықтан қалтырайды. Горкуша, сахнаға 5 минут қалды деп айқайлайды режиссердің көмекшісі. Евгения жыртық байлаушын иығына іліп сахнаға жүгіріп шығады. Залда 30-ға жуық адам ғана. Любовь Яровая қойылымы 100-ші рет жүріп жатыр. Бірақ Женяның әр шығуын көрермендер шын ықыласпен қол соғып қарсы алады. Тыңдашы, сұлуым, дейді спектакльден кейін театр директоры. Бакуден хат келді. Ондағы жұмысшы театры жас актрисалар іздеп жатыр. Климат жылы, жалақы 2 есе көп. Барасың ба? Жене тағы да чемодандар, вокзалдар, бейтаныс қалалар күтіп тұрғанын түсінді. Баку оны ыстық желмен, мұнайдың өткір иісімен қарсы алды. Дәл осы жерде Әзербайжан жұмысшы театрында Жене алғаш рет шынайы табыстың дәмін сезінді. Жолдас Горкуша біздің театрға таптырмас талант деп жазды Бакинский рабочий газеті. Бірақ ол ұзақ тұрақтамайтын. Өзі де білмейтін бір нәрсені іздегендей, үнемі жол үстінде жүретін. 1939 жылы жаңа сапар басталды, енді Свердловскіге. Дәл сол жерде тағдыр оған басты сыйын дайындап қойған еді. Жене директордың кеңсесіне жедел жеттеп жатыр деп абыржыған костюмерша грим бөлмесіне жүгіріп кірді. Кеңседе көзілдірікті, келбеті оқыған, жанарында өткірлік бар бейтаныс ер адам отыр екен. Исидор Анинский, кино режиссерімін деп таныстырды өзін. Жаңа фильмге басты рөлге актриса іздеп жүрмін. Ұшқыштар туралы картина. Кеше сізді Найзағай спектаклінде көрдім. Дәл керек адам өзіңізсіз. Фильмнің аты 5-ші мұхит еді. Сынақ түсірілімдерін Жене мінсіз тапсырды. Сізде ойнап шығуға келмейтін қасиет бар. Ішкі жарық. Камера оны көреді, деді Анинский. Мәскеудегі түсірілімдерде тағы бір тағдырлы кездесуге жолықты. Танысып қойыңыз, деді Анинский. Ярослав Родионов, ақын. Фильмге арналған әндердің авторы. Ұзын бойлы, сұңғақ, келбетті жігіт Женяның қолын сүйіп қойды. Білемін, енді мен бұл өлеңдерді кім үшін жазғанымды түсінген сияқтымын, деді ол жымиып. 1940 жылғы 5-ші мұхит премьерасы нағыз триумфқа айналды. Кинотеатрлар алдында ұзын сонар кезектер, көрермендердің толассыз хаттары. Евгения Горкуша кеңес киносының жаңа жұлдызы деп жазды Правда басылымы. Жас ұшқыштардың бейбіт аспанға құлаш сермеуі туралы фильм бір жағынан болашақты болжағандай еді. 1 жылдан соң соғыс басталды. Қайғыға ұласқан 3 жылдық бақыт білесің бе, Ярослав, деді Жене премьерадан кейін экрандағы өз бейнесіне көз тастап. Мен осы рөлге, осы атаққа саған келу үшін бүкіл өміріммен келдім-ау деймін. Маған тұрмысқа шық деп сыбырлады Ярослав. Жене ойланбастан келісті.
Ол кезде қайдан білсін, бақыттары бар болғаны 3 жыл жалғасатынын. Қайдан білсін, сүйген жары майданға кетіп қайта оралмайтынын. Қайдан білсін, тағдыр оны бір адаммен жолықтырып, сол кездесу өмірін төңкеріп түсіретінін. Москва, 1941 жылдың маусымы. Арбаттағы шағын пәтерде жаңа түскен жас жұбайлар Родионовтар қонақ күтіп отыр. Женечка мен Ярослав үшін тост деп көтерді бокалын режиссер Анинский, кеңес өнерінің ең көрікті жұбына. Барлығы күліп, рюмкаларын соғыстырып жатыр. Ярослав жаңа өлеңдерін оқып берді. Бірақ Женя оған махаббатқа толы көзбен қарап отыр еді. Оның жасы 26-да. Ол танымал, сүйікті, бақытты. Бақыттың тағы қандай жетпейтін тұсы болуы мүмкін. Жексенбі, маусымның 22 күні. Олар кеш оянып достарының дачасына бармаққа жиналған. Радионы қосты. Молотовтың үні найзағайдай жарылды. Фашистік Германияның сұмпайы шабуылы. Ярославтың жүзі сұрланып кетті. Жене, бұл соғыс. Нағыз соғыс. Жене күйеуіне жабысып, сен бірден кетпейсің ғой. Сенде бронь бар. Саған мұнда қалу керек. Сенің әндерің сарбаздардың рухын көтереді. Жаным, қандай әндер. Отанды қорғау керек, деді Ярослав. Әскерге қабылдау бөлімінде адам қарасы көп, түрлі жастағы ерлер, жанында жылап тұрған әйелдер мен балалары. Ярослав ерікті ретінде анкета толтырып жатыр. Жене оның қолынан қатты ұстап алған. Жолдас Родионов, сіз әйгілі ақынсыз ғой, деді таңданған военком. Патриоттық шығармалар жазсаңыз, бұл да майдан. Жолдас майор, мен тұлда тығылып отырсам, адамдардың бетіне қарай алмаймын. Жөнелтетін күннің алдындағы соңғы түн. Екеуі ұйықтамады, бір-бірінің жанында отырып, бәрі туралы сөйлесті. Женечка, егер маған бірдеңе болса, жақсы адам жолықса, жалғыз қалма. Жап аузыңды. Сен қайтасың. Міндетті түрде қайтасың. Белорус вокзалында адам көп болды. Әйелдер жылап, ерлер бәрі жақсы болады деп жұбатып, темекі шегіп тұр. Родионов, вагоныңа, деп айқайлады старшина. Соңғы сүю. Соңғы құшақтасу. Мен саған күн сайын жазамын, жақыным менің. Алғашқы жылдары хаттар тұрақты келіп тұрды, кейін сирей бастады. Соңғысы 1942 жылдың желтоқсаны. Женечка, біз Сталинград түбіндеміз. Суық адам төзгісіз, бірақ рухымыз түспейді. Кеше менің досым, Ленинград ақыны қаза тапты. Блиндажға тура снаряд тиді. Егер менімен бірдеңе болса, есіңде болсын, мен сені өмірден де қатты жақсы көрдім. Қарақағаз 1943 жылдың наурызында келді. Сіздің күйеуіңіз, кіші лейтенант Родионов Ярослав Иванович, Харьков қаласын азат ету кезінде ерлікпен қаза тапты. Жене жыламады. Тек қағазды ұстап, терезеге қарап тұрды. Сыртта көктем, қар еріп жатыр, адамдар өз тіршілігімен жүр. Ал оның Ярославы мәңгіге Харьков топырағында қалды. 28 жасында жесір атанды. Құрметті Горкуша, көңіл айтамыз, деді театр директоры. Қажет болса, ұзақ демалыс алыңыз. Қажет емес. Жұмыс істеймін. Ярослав осылай істе деген болар еді. Москва, 1941 жылдың 16 қазаны. Тарихқа қара сейсенбіде бенген, дүрбелеңнің жайлаған күні. Немістер Мажай қорғаныс шебін бұзды. Астанаға дейін небәрі 100 шақырым. Қалада қауесет өрбіді, Сталин кетті. Үкімет қашып жатыр. Ертең немістер кіреді. Көшелерде хаос. Вокзалдарда адам иін-тірес. Құжаттар өртеліп жатыр. Дүкендер тоналған. Қазан вокзалында кептеліс, 10 адам тапталып қаза болды. Евгения Горкуша босап қалған үлкен тасты көпірмен келе жатыр. Қолында шағын чемодан. Театр эвакуацияланған, бірақ ол кетпеді. Ярославтан хабар күтеді. Соңғы хат 1 ай бұрын Смоленск маңынан. Кенет арттан мотордың гүрілі естіледі. Бос көпірмен үкіметтік ЗИС зуылдап келеді. Жене бұрылып, жол жиегіне шықпақ болады, бірақ мұзға тайып, тура доңғалақ астына құлайды. Дөңгелектер сықырлай тоқтады.
Көліктен теңіз формасындағы ер адам атып шықты. Құдай-ай, тірісіз бе? Жарақат алмадыңыз ба? Петр Ширшов деп таныстырды өзін қолынан демеп. Бұл есім бүкіл одаққа белгілі еді. Папаниншілердің бірегейі, Арктиканы бағындырған батыр. Евгения Горкуша, актрисамын. 5-ші мұхиттан, деді ол. Бірақ неге эвакуацияланбадыңыз? Күйеуімді, яғни күйеуімнен хабар күттім. Ол майданда. Мен сізді қауіпсіз жерге жеткіземін, деді Ширшов кенет. Міне, сол кездің үрейлі шындығы, Женяның ойында күйеуіне опасыздық жасау болған жоқ. Ширшов оған сол дүрлігіп тұрған күндері тек аман қалуға көмектесті. Театрдың Моссоветке орналасуына жәрдемдесті. Оның өзінің отбасы эвакуацияда еді. 1 жыл бойы ара-тұра ғана көрісіп жүрді. Ол қамқоршы ретінде, Женя актриса ретінде. Женя Ярославтың хаттарын күтті, бірақ олар сирей берді. Ал Петр Петрович, жаңа тағайындалған теңіз флотының министрі, күн-түн жұмыс істеп, солтүстік конвойларды және эвакуацияны ұйымдастырып жүрді. Бірақ соғыс адамдарды өзгертеді. Әр күн соңғысы болуы мүмкін кезде, өлім мен қираудың ортасында екі жалғыз адам бір-біріне жылу іздеп жақындайды. Кейін Женя жиі ойлайтын, егер сол көпір, сол дүрбелең, сол құлау болмағанда, екеуі кездесуші ме еді. Ал олардың қызы Марина Ширшова естеліктерінде театр костюмерінің сөзін келтіреді. Сенің анаң әдейі көліктің алдына құлады. Онда Ширшов отыр деп білді. Газеттер оның флот наркомы болатынын жазып жатты. Женечка ақылды еді. Сол қырғында аман қалудың жолын түсінді. Бұл шындық па, жоқ па, енді ешкім білмейді. Бірақ 1941 жылдың сол қазан күнінде үлкен тасты көпірде трагедиялық махаббат тарихы басталды. Кеме мұздақта 274 күн бойы қалқыды. Мұз жарылып, олардың кемесінің аумағы 4 шаршы километрден 50 метрге дейін қысқарған кезде жағдай тіпті қорқынышты болған. Біз жанып тұрған оқ-дәрі үстінде өмір сүрдік деп еске алған Ширшов, мұз кез келген сәтте қақ айырылуы мүмкін еді. Олар киімдерімен бір-бірін кезектесіп ауыстырып ұйықтайтын. Мұзды суға секіруге әрдайым дайын тұрған. Папанин күнделігінде былай деп жазған. Петька Ширшов, біздің төрттіктің жаны. Тіпті ең қиын кезде ол әзілдеп, Украин әндерін айтып, бәрімізді жігерлендіретін. Ал өзі бірде мұз астына құлап, әрең дегенде құтқарылған. 19 ақпан 1938 жылы Таймыр және Мурман мұз жарғыштары Папаниншілерді Гренланд теңізіндегі мұздақтан алып шықты. Мәскеу оларды ғарышкерлердей қарсы алды, гүлдер, оркестрлер, халықтың шексіз легі. Сталин оларға алтын жұлдыздарды өз қолымен табыстады. Жолдас Ширшов, сіз кеңес адамы Арктиканы да бағындыра алатынын дәлелдедіңіз, деген ол. Ғылымды таңдайсыз ба, әлде мемлекеттік қызметті? Кеңес одағына қызмет етемін, жолдас Сталин, қайда жібересіз? Бұдан кейін Челюскин оқиғасы болды, мұз құрсауында қалған кеме. Құтқару жұмыстары 2 айға созылды. Қатты аязда дрифтлеп жүрген мұз үстінен ұшқыштар оларды аман алып қалған. Сол ұшқыштар кеңес одағының алғашқы батырлары атанды. Ширшов сол құтқарылғандардың ішінде болды, бірақ аяғын үсік шалып, өмір бойы сәл ақсаңдап жүрді. 8 ақпан 1942 жылы Сталин Ширшовты Кремльге шақырады. Сізді теңіз флотының халық коммер қызметіне тағайындайды. Жолдас Сталин, мен биологпын, теңізші емеспін ғой. Мұзда да полярник болып барған жоқсыз, бірақ үйрендіңіз. Мұнда да үйренесіз. Флот талқандалды, порттар жау қолында, бәрін нөлден бастау керек. Ширшов расымен де алып шықты. Ол Ленд-Лизбен келетін жүк бағыттарын жолға қойды, зауыттарды су жолымен эвакуациялауды ұйымдастырды, қиыр шығыста жаңа порттар салдырды. Қызы Марина Ширшова былай деп еске алады, әкем өте адал адам болатын. 44 жылы шешеммен бірге қалу туралы шешім оған оңайға түспеді. Алғашқы отбасы, әйелі Фаина, 2 баласы бар еді. Бірақ әкем анама, Женя, сенсіз өмір сүре алмаймын. Сен менің өмірімсің. Мұз үстінде 274 күн шыдадым, ал сенсіз бір күнде шыдай алмаймын, деген.
Соғыс жылдарындағы министрдің тыйым салынған махаббаты осылай басталды. Мәскеу, қыстың ең аязды күні, 1942 жыл. Арбаттағы жылытылмаған пәтерде Евгения Горкуша пальтосын оранып отыр. Үшінші күн бойы жарық жоқ, бөлмеде -5 градус. Есікті қаққан адам Петр Петрович, қолында бір қап отын мен бір бөлке нан. Женя, бұлай болмайды. Москва, қонақ үйіне көшіңіз. Әзірге жылы жер сол. Петр Петрович, жұрт не дейді? Сіз үйлі барандысыз, министрсіз. Ел не демейді? Немістер Мәскеуге жақындап қалды, ал сіз әлі де әдептілік туралы ойлайсыз. Жиналыңыз. Олардың романы бомбалау, эвакуация, Кремльдегі түнгі шексіз жиындар арасында өрбіді. Шершев тәуліктеп наркоматта отырып, Иран арқылы Каспиймен келетін 600 танктың жеткізілуін ұйымдастырды. Жене жаралыларға арнап театр қойылымдарын көрсетті, фронтқа концерттік бригадалармен барды. Сталин маған не деді, білесің бе? Деп айтып отыратын. Шершев, танктерді Сталинградқа жеткізбесең, өзім атып тастаймын. Ол расымен жеткізді, дауылды Каспий арқылы бомбаның астымен. Жене оның басын сипап, сен нағыз қаһармансың, Петр дейтін. Жоқ, Женечка, қаһармандар окопта. Мен тек жұмысымды істеп жүрмін. 43 жылдың соңында болмай қоймайтын жағдай болды. Жене жүкті екенін білді. Петр, не істейміз? Дүниеге әкел. Мен ажырасам, уәде берем. Бірақ соғыс кезінде ажырасу қиын еді. Фаина, бірінші әйелі, эвакуациядан жаңа келген. Роман туралы білгенде айқайда, жылауда болмады. Петя, соғыс бітеді, сен есіңді жиярсың. Мен күтемін деп қана айтқан. 16 желтоқсан 1944 жылы Евгения қыз туды. Қалай атаймыз? Деп сұрады Петр нәрестені көтеріп тұрып. Марина Цветаева құрметіне және сенің стихияң теңіз құрметіне. Сталин мұны білген соң Шершевті тағы шақырды. Лақтыңыз. Болмаса ыңғайсыз жағдай болып тұр, министр, кеңес одағының батыры, ал екі үйде қатар тұрады. Жолдас Сталин, жеңістен кейін шешемін. 9 мамыр 1945 жылы Мәскеу шаттыққа толды. Қызыл алаңда халық толқыны бір-бірін құшақтап көз жасына ерік беріп жатқан. Петр Женяны театрдан тапты. Бітті, соғыс аяқталды. Енді бірге боламыз. Ресми түрде. Некені бұзу қиын болды. Балалар әкесінің неге кетіп бара жатқанын түсінбеді. Фаина үнсіз оның заттарын жинады. Кетер алдында тек мына сөздерді айтты, оны қорға, Петя, ол көрінгендей мықты емес. 1946 жылы Петр мен Евгения ресми түрде үйленді. Оларға Набережныйдағы аңызға айналған үйдегі пәтер берілді. Дәл сол үйде бүкіл совет элитасы тұрған. 4 бөлме, терезеден Кремль көрінеді. Алда толық бақытты өмір күтіп тұрғандай көрінді. Анам сол кезде өте бақытты болды деп еске алды Марина, әкесі оны әрдайым қолында ұстап жүріп күн сайын гүл сыйлайтын. Олар Ромео мен Джульетта сияқты болды, тек үлкендер, соғысты өткергендер. Кремль, 15 шілде 1946 жыл. Георгиевский Кремль қабылдауы, бас тартуға болмайтын ұсыныс. Зал мыңдаған жарыққа толы жарқырап тұр. Кристалды люстралар, алтынмен қапталған бағандар, үстелдер дәмді тағамдарға толы. Потсдам конференциясының жылдық мерекесі аталып өтілуде. 300 адам, бүкіл совет элитасы, министрлер, маршалдар, академик. Евгения Горкуша Шершева қара түсті кешкі көйлекте күйеуімен бірге залға кіреді. Барлығы оған тамсана қарайды. Ол керемет көрінеді. Оның жасы 31-де, бірақ 25-дей көрінеді. Биік, арық, көздері жарқырайды. Петр Петрович деп шақырады Молотов, мені сүйкімді жарыңызбен таныстырыңыз. Әлеуметтік әңгіме басталады. Жене күліп әзілдейді. Оның күлкісі қоңырау сияқты жаңғырады. Сол кезде оларға бере келеді. Кішкентай шашы жұқа, көзілдірікті, бірақ одан билік пен қауіп аурасы шығатындықтан әңгімелер тоқтайды. Азамат Шершев, сіздің сүйкімді жарыңыз, мен сіздер туралы көп естідім. Евгения Александровна, сіздің сұлулығыңыз артық айтылмаған.
қолын сүйеді, оны сәл ұзақ ұстап тұрады. Петр Петрович тітіркеніп, бірақ үнсіз. Мемлекеттегі екінші адамға кім қарсы шыға алады? Менімен билейсіз бе, қымбаттым? Деп сұрайды Берия. Қарсы тұру мүмкін емес. Оркестр альс ойнайды. Олар залда айналады. Берия Женяны қалыптыдан сәл қаттырақ қыса ұстайды. Оның қолы оның арқасы арқылы сырғып өтеді. Білесіз бе, Евгения Александровна? Деп сыбырлайды ол құлағына. Менде Царицинде керемет дача бар. Демалу үшін тамаша орын. Ыңғай келгенде келіңіз. Женя алыстап кетуге тырысады. Лаврентий Павлович, мен үйленгенмін. Жақсы, бірақ не істей аламын? Сіздің күйеуіңіз ақылды адам, түсінеді. Сондай-ақ сізге пайдалы болады. Мен жеке концерттер, шетел гастрольдарын ұйымдастыра аламын, немесе мүлде сахнаны ұмытып кетуіңізді қамтамасыз етемін. Таңдау сізде, сұлу, дейді ол. Музыка бәсеңдейді. Берия Женяны Шершев отырған үстелге алып келеді. Сол жерде, барлығының көз алдында, ол оған жақындайды да, қатты естілетіндей етіп айтады. Жақсы, келістік пе? Ертең кешке күтемін. Машина жіберемін. Женя бір сәтке қатып қалады. Оның беті бозарып, кейін қызарады. 300 жұп көз оған қарайды. Шершев үстелден атып тұрады, бірақ Женя одан жылдам қимылдайды. Алақанның дауысы залда атылған оқ сияқты естіледі. Берия шекесін ұстайды. Көзілдірігі түсіп кетеді. Мені НКВД ансамблінің көңілдесі деп ойламаңыз, деп Женя қоңырау сияқты дауыспен айтады. Өлі тыныштық. Тіпті официанттар да қатып қалды. Біреу шанышқысын түсірді. Дауыс найзағайда естіледі. Берия көзілдірігін көтеріп орнына қойды. Беті тыныш, тек пенснелі көздерінде ашуланған от жанып тұр. Қызық, деп сыбырлайды ол. Өте қызық, Азамат Шершева. Есіне сақтайды. Айналып кетіп барады. Баяу-баяу әңгімелер қайта жалғасады, бірақ бәрі Шершевтарға тік қарап отырады. Петр әйелі Женяны иықтарынан құшақтайды. Үйге барайық, Женечка. Шығу жолында оларға маршал Буденный, ескі досы, жетеді. Петр, дереу кет, дейді ол. Берия мұндай нәрселерді кешірмейді. Бірақ флот министрі қайда кетеді? Сталинге қалай түсіндіреді? Дәл 2 аптадан соң, шапалақтан кейін, Абакумовтың қақпақшасы, актрисаны қара Зиске қалай апарды Шершевтардың дачасы, Рублев тасжолында. Керемет жазғы күн. Бақта раушан гүлдер гүлдеп тұр. Маринаны верандада ойнап жүр. Мама, мама, дейді кішкентай бала, саусағын суреттері бар кітапқа көрсетіп. Иә, бұл қоян, деп күледі Женя, алайда ішінде уайым бар. Кремльдегі қабылдаудан кейін ол дерлік үйден шықпайды. Театрда өзін науқас деп көрсетеді. Петр Петрович Севастопольге флотты қалпына келтіруге кетеді. Кеше қоңырау шалды. Женечка, сен Маринамен бірге маған келе аласың ба? Мұнда тыныш. Бірнеше күннен соң дачада тек үй қызметшісі Паша мен қақпашы болады. 8 жасар Рольд Шершевтің бірінші некеден туған ұлы тоғанда ойнап жүр. Әкесі оны жазда өзімен бірге ала кеткен. Кенет мотор даусы естіледі. Қақпаға қара Зис келеді. Женя терезеден қарады. Машинадан Виктор Абакумов, мемлекеттік қауіпсіздік министрі, шығады. Олар таныс, қабылдауларда кездескен. Абакумов дұрыс көрінеді, Берия сияқты емес. Евгения Александровна, дейді Абакумов қақпадан. Сізге 1 минут уақыт бар ма? Женя Маринаны қолына алып шығады. Виктор Семенович, не болды? Жоқ, ештеңе болмайды, деп күледі Абакумов. Театрдан қоңырау шалды. Репетицияға шақырады. Премьера жақында. Телефоныңыз жұмыс істемейді, тексеріңіз. Женя таң қалды. Бірақ мен рұқсат сұрап шықтым. Мен науқаспын. Біздің өнерде осылай, дейді Абакумов қолын көтеріп. Режиссер талап қояды, дау шығарады. Мен кездейсоқ өтіп бара жатып сізді апаруды ойладым. Жолда сөйлесеміз. Бір кішкентай мәселе бар. Женя күмәнданады. Бірдеңе дұрыс емес. Бірақ мемлекеттік қауіпсіздік министріне қалай қарсы шығуға болады? Үй қызметшісі Пашаға Маринаны ал, мен театрға барамын.
кешке қайта ораламын деп ол қызының басын сүйеді. Кенет қыз жылай бастайды, анасының мойнына жармасады. Мама, мама, тыныш, балапан. Мама тез оралады. Көресің, саған жаңа қушық әкелемін. Абакумов әдеппен есікті ашады. Машина қозғалады. Женя бұрылады. Марина Пашаның қолында қатты жылайды да, қолын алыстағы көлікке созады. Қызық дейді, Женя әдетте мен кеткенде жыламайды. Балалар сезеді деп философиялық түрде атап өтеді Абакумов. Олардың аң сияқты интуициясы бар. Тек машина театрдан өтіп кеткенде, бұрылмай өткенде, Женя бұл қақпан екенін түсінеді. Біз қайда барамыз? Лубянкаға. Евгения Александровна, сізге бірнеше сұрақ бар, бірақ Петр Петрович біледі, қажетті кезді айтады. Жанында Маринаның жасыл көздермен жылап тұрған беті елестейді. Лубянкадағы нөмірі 13-ші тұтқын, Лубянкадағы МГБ ішкі түрмесі. Камера өлшемі 2-3 метр. Терезелері жоқ, тек төбеде күндіз-түн жарық беретін шам бар. Темір төсекте әйел отыр, түрме киімінде. Бұл Евгения Горкуша, дәлірек айтсақ, нөмірі 13-ші тұтқын. Оның аты жоқ. Сұраққа тұру. Құлып дыбыс шығарады. Контр оны шексіз дәліздер арқылы апарады. Тергеуші Лихачев кабинеті. Аптасына 10-шы, бәлкім 21-ші сұрақ. Ол есінен адасып кеткен. Сонымен Горкуша, жалғастырамыз. Сіздің британ барлау қызметімен байлансыңыз. Мен актрисамын. Менде ешқандай байланыс жоқ. Жалған айтасыз. Бізде куәліктер бар. 1939 жылы 5-ші мұхит фильмінің түсірілімінде шетелдік тілшілермен кездескенсіз. Бұл жай ғана сұхбаттар еді, кино туралы қарапайым интервью. Өтірік айтпаңыз. Сен оларға совет авиациясы туралы мәлімет бергенсің. Қандай мәлімет? Мен ұшқыштың рөлін ойнадым. Бұл көркем фильм болатын. Сұрақтар айналып көлденеңнен қайталана береді. Бір жақ, бір айып, бәрібір. Ұйықтатпайды, 2 сағат сайын оятады. Нағыз конвейер. Миға ойлануға мүмкіндік жоқ. Тергеуші Лихачев өз ісінің шебері. Жарияланған архивтер оның әдістерін көрсетіп берді. Нөмір 13-ші тұтқын шыдамдылық танытып тұрғандықтан физикалық ықпал шараларын қолдануға шешім шығарылады. Тұр. Конвой айқайлайды. Қолды артқа. Жене қабырғаға қарап 8 сағаттық тұрады. Аяқтары ісіп кетеді, көз алды қарауытады, құлайды. Су шашып тұрғызады, қайта қабырғаға қояды. Хаттамаға қол қоясың, камераға барасың. Қоймайсың, таңға дейін тұрасың. 5-ші айға келгенде жаңа тергеуші келеді, полковник Родос. Ол туралы Лубянканың өз палаштары сыбырлап айтатын, садист, азаптаудан ләззат алатын адам. Сұлулығымен танылған актриса мойындамайды екен. Менің өз әдістерім бар. Одан кейін болғанның бәрі медициналық тексеру актісінде құрғақ, жай сүрей жазылып қалған. Көптеген көгерулер, қабырға сынулары, ішкі ағзалардың зақымдануы, жынсық зорлықтың зіл. 1946 жылдың желтоқсанында Женяны тағы бір допросқа шақырады. Кабинетте тергеушіден басқа оның күйеуі отыр. Петр Петрович 10 жасқа қартайып кеткендей, өңі сұр, көзі сөнген. 5 минут деп тергеуші шығып кетеді. Женечка, құдайым саған не істеген? Петя, мені ұмыт. Марина үшін өмір сүр. Мен бәріне қол қойдым. Мен тыңшымын, сатқынмын, кім десе де. Мен бұдан әрі шыдай алмаймын. Жоқ, сен еш кінәлі емессің. Мен Сталинге дейін барамын. Уақыт бітіп тергеуші қайтып кіреді. Бұл олардың соңғы кездесуі болды. 29 желтоқсанда тұтқындаудан тура 5 ай өткен соң ақыры ордер беріледі. Оған дейін Евгения Горкуша ресми түрде болмаған адам еді. Айыптар 58-ші баптың 1-ші тармағы отанға опасыздық. 58-ші баптың 10-шы тармағы антисоветтік үгіт. 107-ші бап алыпсатарлық. Келсесің 10 жыл аласың. Қарсыласа бересің бе? Ату дейді тергеуші. 1 жыл бойы Петр Петрович Ширшов әйелінің қайда екенін білмейді. Бұл тозақ жылы болды. Ұйқысыз түндер, табыссыз іздеулер.
ксро теңіз флоты министрі, Совет одағының батыры, академик, бірақ өзінің әйелін таба алмай. Ақыры хатшы хабарлайды, сізді жолдас Берия 1 сағаттан кейін қабылдайды. Шершов Лубянкадағы кабинетке дауылдай кіріп келеді. Менің әйелім қайда? Берия пенснесін сүртіп отырып, жолдас Шершов, өзіңізге келе алмай отырсыз. Сіздің жұбайыңыз мемлекеттік қылмыскер. Ол сенің арсыз ұсынысыңа жоқ деді деп. Шершов тапаншасын суырып алады. Женяны қайтар. Осы жерде атып тастаймын. Берия тіпті қозғалғанда жоқ. Атыңыз сізді 1 минуттан кейін атып тастайды, ал қызыңызды халық жауларының балалар үйіне жібереді. Осы сізге керек пе? Қолындағы тапанша дірілдейді. Шершов қаруды төмен түсіреді. Не қалайсың? Мен бәрін істеймін. Ештеңе, сіздің әйеліңіз сотталған. Іш жабылды. Сонда Шершов соңғы құлайтын шегіне жеткен әрекетке барады. Контр-адмирал Иван Папанин арқылы Сталинмен кездесуді сұрап алады. Жолдас Сталин, өтінем, әйелім кінәсіз. Бұл Берияның кегі. Сталин трубкасын тартып, терезеге қарайды. Петрович, соғыс бітті. Халық жаулары көп. Әйеліңіз тыңшылық жасаған. Бұл сандырақ. Ол актриса. Сізге басқа әйел табылады, жолдас Шершов, жас, сұлу, одан кем емес. Осы сөз Петр Петровичті бір жола күйретті. Кремльден шыққан соң, тікелей министрлікке барып, кабинетке кіріп, есікті іштен бекітеді. Қабырғадан Сталиннің портретін жұлып алып, аяқ астына таптап тастайды. Сосын сейфтен коньяк, үстел жәшігінен тапаншалады. Жазады. Мен анаңды құтқара алмадым. Мықты бол. 2 тәулік бойы ешкім кабинетке кіре алмайды. Достары, әріптестері есік сыртынан жалбарынады. Ашыңыз, ақымақты. 3-ші күні 2 жастағы Маринаны алып келеді. Оны есік алдына қояды. Папа, папочка, ашшы есікті. Малина папасына барғысы келеді. Баланың тілі анық емес, шарасыз дауысы дірілдейді. Папочка, сен қайдасың? Малина жылайды. Есіктің ар жағында үнсіздік орнайды. Содан кейін кілттің баяу бұралғаны естіледі. Есік ашылады. Шершов, сақалы өсіп кеткен, көзі қызарып, бойынан арақ иісі шығып тұр, тізерлей құлап, қызын құшақтап алады. Мариночка, күнім, әкеңді кешір. Кішкентай қолдар оның мойнын құшақтайды. Папа, жыламашы. Малина папаны жақсы көреді. Өзін-өзі өлтіру орын алған жоқ. Бірақ бір жағынан алғанда, Петр Петрович сол күні ақ ішкі болмысымен өліп қалған еді. Тірі қалғаны тек министр Шершов міндеттерін механикалық орындайтын адамға айналды. Өз билігі арқылы қол жеткізе алған жалғыз дүние ату жазасын алып тастау. Отанға опасыздық деген 58-ші баптың орнына әйеліне 107-ші бап спекуляция тағылды. Оқпен жазалаудың орнына 8 жыл лагер берілді. Ең үрейлісі не екенін білесіз бе? Деп айтады кейін Марина Шершова, әкем анамның өліп қалғанын ешқашан білмеді. Оған тек 1949 жылы хабарлаған. Ол анам тірі деп ойлады. Күтті, үміттенді. 5 минут бір адамның тағдыры, мыңдаған адамдардың өмірін қалай шешкен. 1947 жылдың қараша айының 29-ында МКП-дағы ерекше кеңестің отырысы. 3 адам үстел басында отырып мыңдардың тағдырын шешеді. Горкуша Шершованың ісі бүгін қаралатын жүздеген істің бірі ғана. Бір адамға 5 минут. Горкуша Евгения Александровна 1915 жылы туған. Отанға опасыздық, антисоветтік насихат, спекуляция. Тергеу ең жоғары жаза беруді ұсынады. Күйеуі министр Шершов ыңғайсыз. Онда 107-ші баппен 8 жыл берейік. Дәлелі жоқ па? Қандай айырмашылығы бар? Шешілді. Келесіз. Женяны сотқа қара Варанокпен әкеледі. Үкімді жылдам, жаңылмай жаттап алғандай оқиды. Одақ атынан спекуляция және күмәнді байланыстар үшін 8 жыл түзету, еңбек лагерлері, мүлікті тәркілеумен. Жазаны қай жерде өтеймін? Дейді Женя, білесіз, жолда айтылады. Этап 3 күннен кейін. 1947 жылдың 4 желтоқсаны. Ярославль вокзалы.
Товарлық вагондар толы. Әр вагонға 80 әйелден тоғытылған. 3 қабатты нарлар, бұрышта параша, төбеге жақын кішкентай торланған терезе. Жаңадан келген, сен кімсің? Дейді алтын тісі бар ұсталған әйелдердің үстінен қарайтын дөрекі әйел. Актрисамын. Артистка. Ал не үшін отырсың? Шапалақ үшін. Кімге салдың? Берияға. Вагон үшін тыныштық басады. Содан кейін дөрекі әйел мәссаған жарайсың, подруга. Қыздар, тимеңдер. Берияның өзін ұрған әйел ғой деп қолдау білдіреді. Пойыз 2 апта жол жүреді. Әр тоқтаған жерден өліктерді шығарады. Көп әйел жолды көтере алмай қаза табады. Тағам тұздалған балық. Күніне 1 кружка су. Шөлден әйелдер есінен танып қалады. 10-шы күні пойыз Сібірдің түкпірінде тоқтайды. 5 минут серуен. Әйелдерді далаға шығарады, 20 минут далада боран. Көпшілігі жазда ұсталған, үстінде жұқа көйлек. Жене қарды көріп кенет күледі. Тізесіне түскен таза қарды уыстап жеп отыр. Тұр, атып тастаймын, дейді конвоир. Атыңыз, дейді Жене, көтерілместен. Конвоир тек теуіп өтеді. Вагонға. Владивосток этап түрмесі. Одан кейін Дальстрой кемесінің түрмесі. 7 тәулік боранда Охот теңізінде шайқалып барады. Әйелдердің жартысы құсып жатыр, ыңыранады. Жене бұрышқа тығылып, бір нүктеге қадалып отыр. Әй, артистка, өлмейсің бе? Деп түртеді көршісі. Білмеймін, әрине, жоқ. Бұл тым жеңіл болар еді. Магадан, -45 градус. Кемеден лагерге дейін 20 шақырым жаяу, қар кешіп. Құлап қалғандарды сол жерде атып тастайды. Жене тұман ішінде сияқты, аяқтарын механикалық басып келеді. Лагер қақпасы. Еңбек ардың ісі деп шекесіне жазып қойған. Лагер бастығы майор Сидоров жаңадан келгендерді қарап өтеді. Мәссаған әйелдер, бұл жер санаторий емес. Ончак поселкесі, Берия атындағы прииск. Норма 12 сағат. Орындамасаң карцер. Саботаж ату. Сұрақ? Бар ма? Хат жазуға бола ма? Дейді Жене. Жарты жылда 1 рет, лайық болсан ғана. Осылайша оның өмірінің соңғы 8 айы басталды. Қолымдық тозақ, Берия зауыты деп аталатын, қолыма аталған тозақта. Ончак ауылы, Магадан облысы. Қолыманың ең қорқынышты лагері. Тіпті қылмыскерлер Анчаққа барғанша атып тастағаны жақсы деп сыбырлап айтатын. Мұнда алтын кен орындарында 50 градус аязда кеңес киносының жұлдызы өзінің соңғы айларын өткізді. Таңғы сағат 5-те ояну. Баракта 20 минут жиналуға береді. Пеште кешке ғана жағылып үнемделеді. Жене қолғаппен ағындағы пимамен ұйықтайды. Бірақ таңертең ол бәрібір қатып қалады. Горкуша, жұмысқа, деп айқайлайды бастығы. Берия зауыты. Тағдырдың қатыгез ирониясы. 12 сағат бойы алтын тасты мұзды суда жуу. Қолдары минут сайын қатып қалады, бірақ тоқтату мүмкін емес. Бұл норма. Әй, актриса, деп айқайлайды бригадир. Ән айтып көрейік, жұмыс қызықты болады. Мен енді ән айтпаймын, даусымды, жанымды жоғалттым, дейді Жене. Кешке бараққа лагер бастығы кет. Горкуша, ұсыныс бар. Басшылыққа өзіндік өнер ұйымдастырамыз. Сен өнер көрсетсең, жеңіл жұмыстарға ауыстырамыз. Жоқ, ақымақ, өлесің, деп жауап береді Жене. Жарайды, солай болсын. 1948 жылдың ақпанында керемет жағдай болады. Лагерге қарт әйел Евгенияның анасы Елена Владимировна келеді. 76 жастағы қария қызымен бірге тұруға рұқсат алады. Мамочка, сен неге осы тозаққа келдің? Қызым, мен сені жалғыз қалдыра алмаймын, дейді ол. Елена Владимировна лагер әкімшілігінде бухгалтер болып орналасады. Оларға жеке үйде тұру рұқсат етіледі. Сирек кездесетін артықшылық, әрине, тұрақты күзетпен. Женечка, мен Петр Петровичке хат жазуға рұқсат алдым. Оған жаз, дейді анасы. Жене таза парақ алдында ұзақ отырды. Не жазу керек?
Осы қорқынышты қалай сипаттау керек? Соңында ол қысқаша жазады: мен тірімін. Мен іздеме, өзіңді құрбан етпе. Мен өзгердім. Мен енді сен сүйген жеңе емеспін. Ол Лубянкада өлді. Маринаны қорға, анасы аурудан өлді деп айт. Сол жақсы болады. Екінші және соңғы хат 1948 жылдың шілдесінде. Сау бол, қымбаттым. Мама келді. Біз біргеміз. Мен үшін уайымдама. Мұнда табиғат өте әдемі, тайга. Айнала сиқырлы әңгімедегідей, бірақ қорқынышты. Және Мариночканы сүйіп қой деген. Барлығын кешірші. Шілдеде демалысқа сіңлісі Светлана келеді, медициналық институт студенті. Женяны көріп көз жасын ұсталмайды. Құдайым, Женечка, олар саған не істеді? Сен тіс сүйегіңе дейін азыпсың. Жылама, Света, барлығы жақсы. Жақында бәрі аяқталады. Мәскеуден пакеттер келе бастайды. Ұйықтататын дәрілер, көп дәрі. Елена Владимировна оны жасырады, бірақ Женя табады. Қызым, бұны ойлама. Мама, мен енді шыдай алмаймын. Мен адам емеспін. Мен көлеңке. Кемінде көлеңке жоғалсын дейді. 1948 жылдың көктемі, Мәскеуден келген соңғы ұйықтататын дәрі пакеттері кабинетінде Сталиннің шұғыл жиналысы. Товарищ Ширшов дейді басшы, көзін қағаздан көтермей. Сіз 2 жылдан бері міндеттеріңізді атқара алмай жатсыз. Флот құлдырап жатыр. Сізді министр лауазымынан босатамын. 1948 жылдың сәуірдің 30-ында Петр Петрович Ширшов лауазымынан алынған. Ресми себеп денсаулығына байланысты. Шынайы себебін бәрі біле. Халық жауының әйелі министрдің әйелі бола алмайды. Марин әкесінің сол кезде үйге келгенін бұлайша есіне алады. Әкешім үйге кіргенде соққыға жығылған ит сияқты болды. Креслоға отырды да: Мариночка, әкең енді министр емес, әкең енді еш. Бірақ мамаң енді босатылады деп үміттенемін деді. Көкейде бір үміт. Берия ешқашан кешірмейтінін білмеді. Маусымда кері адрессіз, бірақ Мәскеу мөрімен пакеттер келе бастайды. Консерві, қант, жылы киім және ұйықтататын дәрі. Пузырек за пузырьком. Женя, бұл кімнен келді? Деп сұрайды анасы. Білмеймін, мама. Мүмкін, Петр арқылы, бірақ Петр Петрович сол уақытта ауруханада жатты. Бірінші операция, қатерлі ісікке күдік. Ол посылкалардан мүлде хабарсыз болатын. Шілде сіңлісі Светлана келеді. Ончак оны 30 градусқа жеткен аптап ыстықпен қарсы алады. Женечка, мен дәрі-дәрмек, витаминдер әкелдім. Рахмет, Светочка, негізгісі бар. Неге саған қажет? Ұйықтамаймын, мүлде ұйықтамаймын. Көзімді жұмсам, Лубянканы көремін. Светлана бір бөтелкеден дәрі шығарады. Тек абайлап 2 таблеткадан артық ішпе. Женя ұйықтар алдында дәріні жастық астына жасырды. Енді оның толық коллекциясы бар. 10 тамыз, соңғы күн. Таңертең Женя кенеттен жадырайды. Мама, Магаданға барайық, азық аламыз. Мүмкін қарбызда табылар. Қызым, саған болмайды. Сен қадағалаудасың. Онда сіз Светамен бірге барыңыз, мен демалам. Алғаш рет 2 жыл ішінде жалғыз қалады. Елена Владимировна күмәнданады, бірақ Света көндіреді. Мама, оған жалғыз болу керек. Бұл қалыпты. Таңертең ерте шығып кетеді. Женя оларға терезеден қол бұлғап күліп қалады. Сұлулығы сақталған, бірақ көздері өлі сияқты. Кешке олар оралғанда Женя төсекте жатты, ұйықтап жатқандай. Бетінде тыныштық, кеудесінде қолдары қатқан, үстінде дәрінің бөтелкелері бос. Көп бөтелкелер. Лагер дәрігері Елена Владимировна сыбырлайды. Қайғылы өлім, дәріні тым көп ішкен. Мұндай мөлшерді жинау мүмкін емес, барлық посылкаларды қосса да. Біреу көмектескен. Не айтқыңыз келеді? Ештеңе, ұмыт. Сараптамасына жүрек жеткіліксіздігі деп жазды. Неше жылдық үнсіздік, күйеуі әйелінің мерт болғанын білмеді. Мәскеу, тамыз 1949 жыл. Океанология институтына Магаданнан телеграмма келеді.
Секретар оны директорға жеткізуден қорқады. Барлығы біледі, Петр Петрович әйелі туралы хабар күтуде. Азамат Ширшев, сізге телеграмма. Петр Петрович қағазды ашады, оқиды. Беті тас сияқты қатып қалады. Сіздің жұбайыңыз Евгения Александровна Горкуша Шершева 1948 жылы 11 тамызда қайтыс болды. Өлім себебі жүріп жеткіліксіздігі, Умчак ауылында жерленген. Бір жыл бойы ол мерт болғанын білмей күтті, үміттенді, хаттарды босқа жазды. Папа үйге келіп кабинетінен шықпай ұзақ отырды деп еске алады Марина, 3 күн бойы шықпайды. Шыққанда мен оны танымай қалдым. Бүкіл шашы ақ, шөміші тартылған, тек бір сөз айтты. Көп болды. Сол күннен бастап Петр Петрович өше бастады. 1948 жылы табылған қатерлі ісік тез дамыды. 3 операция өтті, бірақ бәрі бекер. Соңғы операциядан бұрын не деді? Деп еске алады хирург, доктор, тырысудың қажеті жоқ. Маған өмір сүруге ешқандай себеп қалмады. Жене жоқ, алмаған ауа жоқ сияқты. Институттағы әріптесі Александр Виноградов күнделікке былай деп жазды. Таңғы 6-да келеді, түн ортасында кетеді, бәрін тезірек бітіру керек сияқты. Кеше қызық сөз айтты, жақында Женяны көрем. Ол мені күтуде деді. 17 ақпан 1953 жыл, Сталиннің өлімінен 2 апта бұрын, Петр Петрович Ширшев қайтыс болды. 48 жаста еді. Жерлеуге академик Папанин келіп, Женя қайтыс болғанда, Петр Петрович те қайтыс болды. Ол осыдан 4 жыл бұрын өліп қалғандай. Берияда жазасын алды. 53 жылдың 26 маусымында Шершевтан 4 ай өткен соң, оны СК президиумында тұтқындады. Маршал Жуковтың жеке қолына өтті. Берияны сұраққа алған кезде Горкуша Шершева ісі туралы сұрады. Ондай нәрсе есімде жоқ деді ол. Актриса, министр Шершевтің әйелі. Сіз оны 1946 жылы қамауға алуды бұйырдыңыз. Ол өзі кінәлі. Кішкене ақылды болу керек деп жауап берді ол. 23 желтоқсанда 1953 жылы Лаврентий Берия атылды. Айыптаулар арасында кеңес азаматтарына қарсы заңсыз репрессиялар болды. Евгения Горкушаның есімі үкімде аталмаған, бірақ бәрі оның мыңдаған құрбандарының бірі екенін түсінді. Женяны жеке қамауға алған Виктор Абакумов 1954 жылы атылды. Лихачев пен Рода, Лубянкада оны қинаған тергеушілер 25 жылға түрмеге кесілді. 1956 жыл. Партияның 23 съезі. Хрущев Сталиннің жеке культін ашты. Елде реабилитация толқыны өтті. Котельниктегі жағалаудағы пәтерде қоңырау шалынды. Марина Петровна Шершева, сізге прокуратурадан хат келді. 12 жастағы Марина ресми құжатты оқиды. Горкуша Евгения Александровна ісі қайта қаралды. Үкім жойылды. Құқық бұзушылық жоқ болғандықтан, кейінгі өлімнен кейін қалпына келтірілді. 3 жол сөз. Анамның бүкіл өмірі 3 жолға сыйды. 3 жолда қалпына келтіру 10 жыл бойғы тыйымнан кейін. Сол кезде мен қайта көрсетілімге кинотеатрға жүгіріп бардым деп еске алады Марина Петровна. Онда 5-ші мұхит көрсетілетінін білетінмін. Бірінші қатарға отырдым. Және экранда анам тірі, көңілді, әдемі көрінгенде мен жылап жібердім. Залға қарап тоқтай алмайтынмын. Бұл біздің бірінші кездесуіміз болды. Кейінгі жылдары әкесінің институтында жұмыс істей отырып және океанолог болғанда Марина Петровна ата-анасының тарихын біртіндеп жинай бастайды. 1990 жылдары КГБ архивтеріне қол жеткізді. Ең қорқыныштысы сұрақ протоколдарын оқу. Анасының жазуы біртіндеп нашарлап, соңында сызаттарға айналған. Адамды қалай сындыруды көруге болады. Әкесінің күнделігінен 1946 жылдың 29 шілдесіндегі жазба табылды. Женяны қамауға алынған күні. Үйге келдім.
Паша жылайды, Марина айғайлайды. Жене жоқ. Абакумов алып кетті. Құдайым, не үшін? Сайтан алғыр шапалақ үшін бе? Және тағы бір соңғы жазба 1953 жылдың қаңтарынан. Женемен кездейін деп жатырмын. Ол мені сол жерде күтіп тұр деп ойлаймын. Құтқара алмай қалдым дегенді кешірер ме? 2001 жылы Марина Петровна Ымчаққа барды. Ауыл елеске айналған. Бос барактар, тот басқан сым торлар, тастанды зират. Жергілікті қария жерді көрсетті. Мұнда 1948 жылы жерленген. Анамды есімде сақтаймын. Әдемі еді. Оның анасы қарт әйел мәңгілік мұзға жету үшін 5,5 метр тереңдікке ойып қабір қазды. Денесі сақталсын деді. 2003 жылы Марина Шершеваның поляр биологының ұмытылған күнделік атты кітабы шықты. Онда әке мен анасы жүйені жеңе алмаған махаббат, жендетке шапалақ берген әйелдің батылдығы, террор заманда адам қадір-қасиетінің бағасы туралы шындықтар бар. Анам жеңілмей қайтыс болды деп жазады Марина Петровна. Иә, оны физикалық тұрғыдан сындырды. Бірақ рухани жоқ. Ол Берияның махаббатын алмай, махаббатын сатпады, өзінен бас тартпады. Және бұл шапалақ Аврора атысындай олардың жүйесінің соңы қарғыспен бітетінін білдіретін белгі болды. Достар, бұл оқиға тек отбасылық трагедия емес. Бұл бізге адамның қадір-қасиеті өмірден қымбат екенін, махаббат өлімнен күшті екенін, және шындық, тіпті қорқынышты болса да, ерте ме, кеш пе, бетін көрсететінін үйретеді. Егер бұл оқиға сізге ұнаса, арнамызға лайк басып жазылыңыз. Бізде әлі де КСР ресми тарихынан өшірілген адамдардың тағдырлары туралы көп құпия материалдар бар. Оларды есте сақтаған дұрыс.